Саламатсыздармы, азаттық жаһан жаңалықтарын ұсынады. Бүгінгі бас тақырыптар мынадай. Кабулда жаңгешті бомба жарып, бірнеше адам мерт болды. Украина президентінің İspaniyada құпия вилласы бар екен анықталды. Google компаниясы Лондондағы кеңсесін кеңейтіп, және 3000 адамды жұмысқа алмақ. Сәрсенбі күні Ауғанстан астанасындағы қорғаныс министрлігінің ғимаратына тағы шабуыл жасалды. Жанкешті жарған бомбадан бірнеше адам өліп, бірнешесі жараланды. Қарашаның 16-сында мотоциклге мінген жанкешті Кабулдағы қорғаныс министрлігінің маңында өзін жарып жіберген. Жергілікті билік кем дегенде 4 адамның өліп, оннан астам тұрғынның жарақаттанып қалғанын айтады. Полицияның хабарлауынша мотоциклге мінген жанкешті қаланың Пул Махмуд Хан ауданындағы қауіпсіздік қызметкерлері мінген көлікті нысанаға алған. Әзірше шабуылды кім ұйымдастырғаны белгісіз. Пешаварда ауғанстандықтармен тұрмыс құрған ондаған пәкістандық әйел күйеулеріне азаматтық берілмеуіне қатысты наразылық танытты. Сәрсенбі күні Пәкістанның Ауғанстанмен шекараласы Хайбер Пәктунхва провинциясының орталығына жиналған ондаған әйел үнсіз қарсылық акциясын өткізді. Наразылар ауғанстандықтарға күйеуге тиген Пәкістан тұрғындары. Олар күйеулеріне заң бойынша Пәкістан азаматтығы берілмей жатқанына алаңдайды. Бурқа киген әйелдер ерлеріміз бен балаларымыз Пәкістанда қалсын деген жазуы бар плакаттар ұстап тұрды. Наразы әйелдер жергілікті билік күйеулерін елден шығарып жіберсе, отбасылары бұзылады деп қауіптенеді. Соңғы айларда Пәкістан үкіметі осы елдегі құжатсыз ауған босқындарын жаппай депортациялауға кіріскен. Қытай билігі 13 жыл бұрын қаржылық алаяқтық жасап, шетке қашып кеткен іздеу тізімінде бірінші түр деп сипатталатын кәсіпкерді елге қайтаруға қол жеткізген туралы хабарлады. Жергілікті ақпарат құралдары 70 жастағы Ян Суджу есімді Қытай кәсіпкері сәрсенбі түстен кейін ақштан Пекин әуежайына ұшып келді деп мәлімдеді. Ресми телеарналар таратқан видеода егде тартқан әйел адамды прокуратура өкілдері Пекиннің халықаралық әуежайында қарсы алып, төлқұжат бақылауынан өткен соң, оны қаржылық алаяқтық айыбы бойынша тергеу үшін қамауға алды. Ресми ақпарат бойынша Ян кезінде Çətcyan провинциясындағы ірі құрылыс компаниясы басшысының орынбасары болып қызмет істеген. 2003 жылы тергеушілер оны қаржы жымқырды деген күдікпен тексере бастағанда шетке қашқан. Ян 2005 жылы Нидерландта ұсталған. Саяси баспана ала алмаған соң 2014 жылы Канада арқылы ақшқа барған. Америка билігі Янды шекараны заңсыз кесіп өтті деген айыппен Хусton абақтысында ұстап келген. Украинада жоғары лауазымды мемлекеттік қызметкерлердің табыс декларациясы жаңадан жарияланған кезде ел президенті Петр Порошенконың İspanиядағы қымбат вилласы туралы мәлімет жария болды. Петр Порошенконың İspanиядағы теңіз жағасында тұрған бағасы 4,5 миллионға жуық құпия вилласы осы деп хабарланып жатыр. Сын айтушылар Порошенко бұл үйін табыс декларациясының электрондық базасына енгізбеген деп айыптайды. Жаңа заңға сәйкес, табыс пен дүние мүлікті тізімдеу кезінде Порошенконың бизнеспен айналысқан уақыттағы еленген 104 компаниясының бірі 2008 жылы İspaniyaдан қымбат вилла сатып алған болып шықты. Президент кеңсесі Порошенконың мал мүлкі заңды түрде декларацияға түскен деп мәлімдеді. Үшінші бір компания арқылы дүние мүлкі иелену заңға қайшы болмаса да, президент Порошенко дәулетін бүкпесіз жарияламай келген үшін сынға ұшырап жатыр. Қарашаның 15-і кешкісін Google компаниясы Лондондағы кеңселерін кеңейтіп, жаңадан 3000 адамды жұмысқа алатынын жариялады. Лондонда 4000 адамдық кеңс ұстап отырған Google компаниясы ары қарай ұлғайып, қызметкерлер санын 7000-ға жеткізетінін хабарлады. Жаңа технологиялар компаниясы Ұлыбритания астанасындағы Kings Cross ауданынан 10 қабатты кеңсе ұстамақ. Google жетекшілерінің бірі Сундар Пичай, Ұлыбританияда компьютер ғылымының болашағы зор, талантты мамандарды жеткілікті деп санайды. Ұлыбританияның қаржы министрлігі бұл мәлімдемені қуана қуаттады. Ал Лондонның мэрі Садық Хан бұл Лондонға зор сенім білдіру, бұл жоба қала тұрғындарына пайдалы болады деп үміттенем деді. Жоспар бойынша жаңа кеңсе ғимараты 2018 жылы салынып бітуі керек. Бүгінгі халықаралық хабарлар реті осындай болды. Тағы жүздескенше күн жақсы.